Жыл басталғалы 434 оралдық алаяқтардың арбауына іліксе, соның 203-і әлеуметтік желі арқылы алданғандар екен. Өзгенің сеніміне кіруді шебер меңгергендер бұл әрекеттерін тоқтатар емес. Сондықтан тұрғындар бірінші кезекте сақтық пен сауаттылықты сақтау керек дейді полицейлер. Алаяқтар әлеуметтік желімен несие рәсімдеуде белсенді әрекет етеді дейді құқық қорғаушылар. Әсіресе интернет желісі арқылы өз өнімдерін жалған жарнама жасағандардың жолы жүріп тұр. Арзаның тұзы татымайтынын білсе де, тұрғындар олардың арбауына жиі ілігеді. Бейтаныс нөмер арқылы хабарласса, тұрғындар тұтқаны бірден тастап, банктің байланыс орталығына немесе 102 нөміріне дереу хабарласу керек. Бұл сақтықтың шарасы. Әрбір банктің қысқа нөмірі колл-центрі болады. Сол қысқа нөмірге хабарласып, маған осындай хабарлама түсіп отыр. Ол шынайы ақпарат па екен деп анықтауға әбден болады. Содан кейін өзін сол арқылы қорғау болады деп айтуға болады. Алайда бізден болса қазіргі уақытта 203 адам алданып қалды, 203 адам жәбір көрді. Олардың көбінесе мына несие толтыру кезінде ешкіммен хабарласпаған, алаяқтардың өзіне кірген сеніміне сеніп соның құрбаны болып қалған. Арбаудың құрына іліккендердің бірі Урал қаласының тұрғыны Асқар Беляшевтің отбасы. Қоңырау шалған бейтаныстан өзін банктің қауіпсіздік қызметінің өкілімін деп таныстырған. Ол Форте банк, Смарт банк және Евразийский банктерінен олардың атынан несие рәсімдеп жатырғанын жеткізген. Тоқтату үшін телефонның және құжаттардың нөмерін сұраған. Біздер анықтайын деп жатырмыз. Сондықтан сіздер бізге бана банкке барып ақша аударып өз атыңызға миллион теңге бізге аударыңыз, бізде соны бөліп-бөліп үш банкіге береміз, содан кейін өздеріңізге қайтарамыз деді. Содан айтқандарын істеп, мына халық банкісіне барып ақша алып алданған жайымыз бар. Алаяқтық фактілері бойынша қозғалған қылмыстық істерді ашу, әрекеттерді әшкерелеу өте қиын көрінеді. Себебі олар тек елімізде емес, шет елдерде отырып та осында жолмен оңай олжа іздегендер екен. Ең бірінші туындайтын қиындық ол алаяқтықтардың тек қана Орал қаласында емес, басқа қалаларда болу себебі, сонымен қатар жақын шекаралас мемлекеттерде болу себебі. Екінші мәселе қиындықтың туындайтын ол мысалы алдаған азамат, қылмыскер деп айтсақ, ол дейтін ол ақшаны алғаннан кейін тез арада оны шешіп алмайды. Яғни басқа шоттарға лақтырады, немесе басқа бағдарламаларға жібереді, программалар бар. Заңда алаяқтарға 190-шы бап бойынша жаза қолдану көзделген. Қылмыстық әрекеттерге байланысты онда бас бостандығынан айыру, шартты жаза кесу қарастырылған. Ақболат Мұстажабұлы, Асланбек Саламатов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық жаңалықтары.